Енді апат орнына полиция шақырудың қажеті жоқ. Жаңа жылдан бастап жүзеге асқан еурохаттама жобасы аясында көлік иелері ұсақ жол апаты болған жерде полицейдің қатысуынсыз-ақ өзара келісіп онлайн түрде хаттама түзе алады. Яғни мобильді қосымша арқылы қазақстандықтардың сақтандыру полисін қасқағым сәтте рәсімдеп өтемақыны тез алуға мүмкіндігі туды. Еурохаттама арқылы жол көлік оқиғаларын рәсімдеу үшін міндетті үш шарт бар. Біріншіден, жол көлік оқиғасына екі көлік құралы ғана қатысқан кезде. Екіншіден, жүргізушілердің қолданыстағы сақтандыруы болса, және кім кінәлі, ал кім зардап шегуші екенінде келіспеушіліктер болмаса. Үшіншіден, апат нәтижесінде денсаулыққа залал келтірілмесе, ал көлікке келтірілген залал сомасы 100 айлық есептік көрсеткіштен аспаса. Жүйенің жұмыс істеуін қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі бақылайды. Бар жоғы үш күннің ішінде еурохаттама қосымшасы арқылы жол апаттарын онлайн тіркеуге мыңнан аса өтініш келіп түскен. Соның алтауы тіркелді деген мәртебе алып, өтініш бұрынғай сақтандыру деректер базасына жіберіліпті. Жалпы жол апатын рәсімдеу үшін бар болғаны еурохаттама мобильді қосымшасында тіркеліп, апат орнынан фото және видео түсірсе жеткілікті. Ал қандай да бір сұрақ туындай қалса, жүргізушілер жақын жердегі полиция бөліміне жүгіне алады. Жаңа жылда іске қосылған жобаның біршама артықшылығы бар. Мәселен, ертеректе бұл процесс 90 күнге дейін созылса, ендігіде тіркеу сәтінен бастап төлемді алуға дейін 5 күн ғана уақыт керек. Бұл көлік иелерінің айтарлықтай уақытын үнемдейтіні анық. Оған қоса жолдағы кептеліс те едәуір төмендейді. Сондай-ақ жеңілдетілген тәртіппен тіркелген жол апаты кезінде жүргізушілер әкімшілік жауапкершілікке тартылмайтын болады, яғни ешқандай айыппұл арқаламайды.